Судан алып қойдыңыз ба? Иә, иә. Басталды қайтадан. Су кішкентай ақ. Ал енді табақ қалған соң қойсам. Ал енді қазір енді біз кеше мына зікір туралы енді көп өткен мына жер жалғанып тұр. Сендер маңдай көздерің тазарып жатыр. Осы енді бірақ әрі қарай бұны қалай жалғастырамыз? Көрдің ба? Егер де сіздер айтасыздар енді мен мына жерде отырсам керемет болады деп. Ал келінші жылында айтқан мен қуатын жоғалтып алдым, сондықтан маған тыйым салып отыр да. Мына алланың бұл да бір хикмет қой. Ана телефон арқылы ана дауыстың өзінен әруақтар жалғанып тұр да. Бұл жерде әруақ келеді. Мына менде тұрған ештеме жоқ. Тек менде ана кілті тұр да, адамға солай кілті беріп қояды. Кілті тұрғаннан кейін алланың бір несі тірі пенде әр нәрсенің өзі кілті болады. Сол арқылы өтіреді. Соны бізде әл-фараби атамыз оптика деген көзгілдік. Яғни біз көрдік соны. Сондықтан ана үнге жалғаны, үн қалай шығып тұр ма, ол ана жансыз үн болғанмен де жанды әруақтар келеді, сендерге дем салады, көздеріңді сол жүйеге жалғанып жатыр, яғни айналып келгенде. Енді бұны әрі қарай осы мына бейнеде бір аққуымыз жатты, ылғи осы неғып тұр ғой. Маған мен көрсетті өзі өткенде күйеуі көнбейді, сосын алып өзі тағып жүріп бір 5000 теңгесін салыпты да айтты, мына ата жолымен алдарыма құрбан қатын құран оқысын. Енді оны енді ата жолында жүргендер бола жеңілдік қой, алла тағала ол зираттарды олар не сосын қатын құран шығарып келіп артында бірден жауап келді, бірден көре бастады. Не сөйтіп жүріп бір уақытта не келіпті, сен енді жеті қарақшыға жалғандың, жеті қарақшыға жалғанып тұрсың, үйде ұрыс керіс болмасын деп. Бұл не? Ол да бұл хикмет. Бұны айтып отқан себебім, сендер де үйде мына тазалық болса, осыны өздеріңе алсаң, анап тұрғанда ана осы зікір жазғанда енді қайта қайта сол таңда кешке сөйтіп тыңдап отырсаңдар, мүмкін сендердің де сол үйлеріңді орданың жеті қарақшы жалғанып кетеді бірге, қосылып кетеді. Сосын әрі қарай көре бересіңдер. Ана жаңағы қазір көрмей жүрген үйлерің дәресіз адам жүреді, үйлерің дүние жоқ. Сондықтан бұл жердегі мына алтынның мына ең бір не отқаны, алтында болса енді кілтін беріп қоя ма, ата уәдесі бар, ата алдында алтынды қорғайтын өзінің әруақтары бар, күйеуі болса ана жақта қарауылдап жүр. Сондықтан бұл жерде мынау үннің үзілмей тұрғанның өзіне және осы жерге әкеліп отқанның өзіне бұның бәрі алланың хикметі бар. Өйткені сендердің бастықтарыңның бәрін осы жерде алып қалу керек та. Анау 1200 шақырымға барамын дегенше ол осы жерде қалып қояды. Ал егер дәл осы жағдайды мүмкін алматылық жасағанда мұндай болмауы мүмкін. Өйткені үйлерің қасында жүреді да, аң көреді, бәрі кіріп алады. Себебі сендер тақуалықтар оған дайын емес. Сондықтан ана бұл да құдайдың құдіреті, осы сырдың бойына әкеліп сендерді осы тазартып алып бастықтарыңды қайтадан әрі қарай не болады. Соның өзінде де үйлеріңе барған тастап кеткен нәрселердің бәрі аңдиды сендерді. Сондықтан жаңағы мына орданы тазастау зікір шындықты келтіру. Енді шындықты келтіру деген тақуалар деген шындықты келтірушілер деген. Сонда сенің тарихатың да, сенің мағрифатың да, сенің ақиқатың да, сенің құдайдың жолында болуың, сенің тура жолың да айналып келгенде нәтижесі неден көрінеді? Нәтижесі осы маңдай көздерінен көрінеді. Оны Құранда айтқан мүміндердің маңдайында сәжденің ізі бар деген. Сонымен басты ойлаймын, бұл қандай ізі болады деп. Сөйтсем кейде түнде келе жатқан мәшинемен жарқ ете қалады да бір. Сосын қараймын, бұл не шам деп. Ана әйелдердің маңдайы сондай несі бар, ана неге түскенде жарық болып көрінеді. Маған соны көрсетін. Ана маңдай көзінде асын сонда. Сондықтан сендердің маңдайыңның көздерінде сондай жарық бар, ана орамалды үнемі бүйтіп тұрасыңдар. Маған да айтты, маңдайың жауып жүреді, мен соны кейде ашылып кете береді, маған мына құлағыммен мені басып жүр дейді да, қысты мені. Сол маңдайды ана жауып жүру керек. Сол маңдайдың тазалығын сақтау, мына білектің тазалығын сақтау, астың тазалығын сақтау осы маңда. Сондықтан енді ертең сендер енді сол мейлі қандай шындық соны келтіре беру, оны електен өткізетін біз әйтеуір қазір алтын, Гүлшахар, мына жақтан Айнұр, осы үшеуі, сосын Жанаргүл, мында оңында бұнда уақыт жоқ андасында. Осы төртеуін ғана осы келдіреді әлі әзілсінен. Ал сол көбірек келдірген сайын ана ақпаратты алған сайын ана бұлақтың көзі құдықты су алған сайын тазарады ғой. Тазара береді, тазара береді, ақпарат не болады, оның есесіне алла тағала сол беріп жатқан сендерге сол жалақысы. Әрбір келген шындықты келтірген оның алла тағала оның беріп жатқан жалақысы. Ол жалақыны сендерге қалай алып береді? Дүние қылып бере ма, оны басқа алып бере ма, денсаушылық бере ма, осылай жинайсыңдар. Міне ол тұрған алланың үлкен нығметі. Сондықтан бар ойларың, бар нелерің қалай да осы зікірдің үнінен азырақ болмын. Енді бұнда та әділдік тұр. Сендерің ештен не істеріңдер, бұрын қалай өмір сүрің бізге керек емес та. Ол әркімнің өзінің өмірі бар, жеке несі бар. Бірақ сендер оп оңай біз осы зікір арқылы ертең танып аламыз, тауып аламыз. Зікір арқылы тексереміз. Алған деректеріңе қарай сендердің тоқтап қалғандарың, маңдайың көздерің жауып қалғандарың, сондай оған байланысты жасаған күнәларың ол көрініп тұрады.
Сонтан жатырларың, әйелдерің таза болмай, табандарың таза болмай, ол сендерің маңдай көздерің кәрімет болып кетуі мүмкін емес. Оны бірінде жатыр тазалық міндетті түрде керек. Ал енді қазір мына ата жолы тағы бір әңгіме шықты. Бір айтады, мен әңгіме айтып отсам, Ерланнан шықты. Осыны, ой, ана Алматының аққуларымен жатар беру деген оңай екен ғой деп айттым. Арамызда осындай жинақор аққуым деп жүргендер көп. Біреудің байын тартып алып жатқандар көп. Бұлардың бәрін ертең түп айналып келгенде ата жолым мынандай деп анау аңдып жүрген ана әбілістің ұрпақтар шайтан жамағаттар көп. Олар ана кеше мәселе деп шығарды ғой, ана екі жас бала қолын сілтеп тұрып бүйтіп тұрып осы мынау дұрыс емес, ана зираттаған дұрыс емес, жұрт байыпватыр деп кеше соған біз арасына қостық, бірақ оны аруақтарға оны сынақ салып жатыр. Осыны біз өзіміз айтуымыз керек та. Ата жол деген қандай болу керек? Мінекей мына ата жолдың қазіргі орта топтығы мына сендерсіңдер. Осы біздің айтып отырмыз, міне орта топ. Бұл ата жолдың биігі емес. Ата жолдың биігі жоқ әлі қазаққа. Ол жоқ, ол туралы әлі әңгіме. Бірақ жазба менен, аян менен жалпы бағдар көтеріліп жатыр, белгі түсіп жатыр. Мына зікірдің кезінде керемет ойлар келіп жатыр. Ол ана кейде өлең ұқсас болып келеді, кейде ой келеді, соны астанадағы ақпымыз алып жатыр міне зікірменен. Бұл енді екінші дәрежелі. Ертең сендердің араларыңнан небір шығармашылар осы туады. Міне ол екінші дәреже. Шыңғысхан бабамыз несін ертең араларыңнан өлеңмен жазып шығатын болады, қасында жүргендей. Бүкіл біздің ана жағал дұғалып кеткен жағал бабаларының тарихын сендерге соны өлеңмен жазады әрқайсысы. Өлеңмен жазыла ма, басқамен жазыла ма, киноны қазір сендер көрмесің, көрмесіңдер ғой. Міне кеше мынандай жағдай болды. Ана аққуымыздың бір апасы келді, ата жол деген білмейді, бірақ намаз оқиды екен. Сөйтсе күйеуі мүгедек екен, соны бағып соған мүгедекке тиген ол сауап қой міне, соны бағып сонан бала туып сөйтіп жүр екен. Сосын мен айттым да, екі күннен кейін шыққан ана қатыстыршы көрейік дедім, тексеріп көрейін дедім. Зікірге қатыстырып болғаннан кейін ертеңіне айтып сұрамайсыз ба дейді. Не болды? Ана кісі көрді дейді, сұрасам ана кәдімгі ұжмақ суреттеп жатыр да, әкемді көрдім, шешемді көрдім, ол өйтіп жатыр екен, екінші күні не болды, ол ана жерде осындай мынандай не бар екен дейді. Ана қымызды дейді, екі басты емес сапырып жатыр дейді, мынандай ожау сондай ма сапыр. Ана бұрынғы өмірді суреттеп тұр да, біздің ата бабамыз қазір енді кино режиссерлер көп қой, бұрын қазақ мынандай болған, түген болған деп қазір ой жорып не болады, солардың бәрін көрсетеді да. Қазақ бұрын қандай болған? Ауылды, ауылға апарып көрсетеді. Ол қалды ғой соның бәрі. Бұрын біздің ата бабамыз қалай өмір сүрді, не істеді, қалай соғысты, қалай не қылды, осының бәрі міне сендерді мына маңдай көр. Ертең көрсете бастады. Сондықтан әр нәрсе, әр оқиғанда онда мән бар, онда салмақ бар, оны айтты, оның артында тарих бар. Сол сендерге дайындап жатыр. Мың бір есікті ашасың деп маған кезін тапсырма берген. Сол мың бір есікті мен енді көп сен ағыл болайын деп жүр деп ана аққулар жұртты қорқытады да, шындығында ағыл болу керек та. Ағыл қасиет қой ол. Ал бірақ ешкім қыдырады болмайды да, оны Алла тағала оның маңдайшаның тағдыры бөлек, оның әкешісі бөлек, оның тегі несі бөлек, жүйесі бөлек. Ешкім оның барып ағыл болып кәдімгі кімнен барып жаңағы момбайдан тұлып шешесі сейілхан болмайды, болмайды. Сондықтан бұлар бір надандық әңгіме да, әрі бірақ біз ағыл сатылы пайғамбарлық қасиетті меңгеруіміз керек. Соған енді мың бір есікті ашып, мен енді ғылым Алла тағала маған беріп, соны сол ағылдың кезінен зерттеп жүрдім. Мың бір есікті мына көше сыпырып деп өлең жазып жүрдім. Соны біреулер көрсетіп жатыр, тоқ берген ағамды көрдік, біз көшені алдын сыпырып жүр деп. Яғни мен сендердің алдарыңды таразып сол есікке дейін апарушымын. Міне мынандай көз қалған ар жағында, оның ішінде не өздеріңе байланысты. Соны меңгересіңдер, сол сарайды көресіңдер, соның бәрін кезінде бір аққуымыз көріпті, мына бірет бірдәу ата жолда бәріміз кіріп бізді сарау ана яссауи бабам сияқты күмбез екен дейді, іші толған алтын нелер екен дейді, табақ табақ соның бәрін алып жатырмыз дейді да, қаптатыны соған тоқ берген аға тұр екен дейді, орда іштім алмайды дейді да. Сосын дейді мына жақты бір есік ашқан іштің тұрған кітап екен дейді да. Ой соны мен аламын, мен аламын деп сосын бір алтын табақты біреуіміз әкеліп беріп соның үстіне сал, әкел әкел сал сал деп жатыр. Соны көрді да, ол кезде бірнеме. Сосын мен ойладым да қойдым, мен білім несі шында соған келіп тұр ғой, ана біреуге мынаны керек, маған оның алдындағы ауыл не керек бар, маған Алла тағала сол кітабын берген. Енді соны қазір енді ол маған берген негізгі жоба ғой. Соны мен 45 кітабым соны жаздым. Сондықтан мына тұрған мына елжан мына кімдер ертең мен қолын босатуым керек. Мен сендерді қамсын, сендердің араларында өзі аманат берген қандай кім қандай жалғанат соларды ғана бір өзі сонымен ғана қамсылайын да, қалған уақытта ана бүкіл нелердің бәрін лас істеу керек. Мен орнына бұлай не тоқ берген дайындаймын. Қолын босатып
құранға тұрған жоқпын, намаз, жай намазда отырған жоқпын, шай ішіп отырғанмын ғой жалғыз өзім. Сөйледі ма сол кезде? Не болсын, қарасай. Жалғыз өзім шай ішіп отырғанмын да, бір кезде анау домбыра тартқан күй келіп, арқам жарып естіп отырған сияқты болдым да, былай не болып жатыр да бүйтіп. Тұрмағанбет жырау, мен білмеймін ол кісінің тарихын да білмеймін, ешнәрсесін де білмеймін. Сол кісінің бір күйі сияқты тартылды да, еркектерді оятып жатыр да мындай, ез болмай ер болыңдар деген сияқты. Одан кейін құрманғазыдан сарыарқа күйі келіп, бидайлар деп шайқалып, жаңағы сөйтіп жатыр да. Бір кино сияқты көрініп тұр. Осы ғой маңдай көз деген сол. Олай Дина Нұрпейсованың ұзын қара домбырасы қаребінің алдында отыр. Қазақ ертең осындай болады дейді да енді бүйтіп. Сол сізге жазып аға тексеріңізші, ол немене? Дұрыс дұрыс, оны тексеретін түгі жоқ, осының барын бәрі саған көрсетіп жатқан. Сендер оны ақылмен ойлаңдар. Егер де ана жерде, сол жерде мысалы Дина Нұрпейсованы жалғыз көрсетсе, онда шайтан алдап жатыр деген сөз. Сол жерде мына аталардың тағын алатын болса, киімсіз мына көріңдер, біздің не өзінің бәрі нәрсе киіммен бар. Тағынан да жандар осыған байланысты. Қазір ағылды көріп жатқандар көп. Айтады да, ағыл біз жетелеп жатыр деп. Ол ағыл жетелемейтін маған не аян көп. Мен енді ағылмен жиі кездестім. Ай сайын келіп тұратын, қаншама аяндар көрдік, сөйтіп маған көп әңгіме айтып тұратын, тапсырмаларын сөйтіп тұрған бір күні келді. Ағыл қасам кәдімгі түлкі күйіп алған. Мен ағылмын дейді. Мен танимын ғой бір ағымды. Беті қатып қалды, қатып тұр кәдімгі әжім әжім болып кеткен да. Соның қасында отырып, басында бас киім жоқ. Сосын ой, аққулар өйтті, мыналар бүйтті, мен дұрыс істемедім деп, соны ағылып әңгіме айтып отырды. Оянып кетіп, ойландым, бұл не көреді, ағыл ондай емес, неге бұлай болып бейнеленіп кетті деп, соны шеше алмай, сонан кейін бі, ох, ібіліс ағыл болып берді, жұртты алдап жатыр екен деп. Маған сол беу келді, көрдің ба? Соны түсіндім, сөйтіп барып жеткесі, сөйтіп пәленге ағыл келді дейді, мына трикомен жүріп, ағыл көрінді дейді, ағылдың ол тылсымнан оның дәрежесі әуелгісі болып трикомен ешқашан ағыл деген шапан киіп келді, ағыл бөрік киіп келді, ағыл жалаңбас көрдің ба? Ол ағыл емес. Өйткені тылсымның қағидасы киімсіз, ондай не жоқ. Өйсіп қазір алдап жатыр, ағылдың баяғы бұрын несін көрсетеді да, жаңағы ой ағыл билеп айтып кетті, ібіліс соны неғып жатыр. Сондықтан біздің кезіндегі, жүрген кезіндегі, қазіргі ана бұрын қалай болса жалаңбас жүріп неғып, сол бейнемізбенен ана ібіліс айналады да, соны пайдаланады. Көлеңке ғой, сол көлеңкеге жалғаны болады да, соғысын тоқ көрген болып, жалаңбас болып ақыл айтып тұрса, сенбеңдер, онда ол ібіліс. Кез келген адамға. Енді сонда не? Тек қана пайғамбарға ғана ібіліс ғана неғылмайды, бейнеленбейді деген. Пайғамбарымызды Алла Тағала бала кезінен қорғап, онда ешқандай жаман көлеңке болмағанда. Міне, сондықтан онда пайғамбарымыз жаман көлеңке болмағаннан кейін пайғамбарға айналынмайды. Алды бүйтіп алдап, мүмкін мен пайғамбарым деп қап қара киім киіп берсе, оны білу керек, пайғамбар ешқашан қара киінбеген. Қара киім. Көрдім ғой аға. Адамның сұлбасы былай, басқа түрін көре алмайды. Ана тоқ бергенге ай, ойын бәрін жинақтасын. Сосын кім екенін білмей отыр менде. Мен шапанымның түрін айтса, таниды ол деді. Шапаны жасыл түсті. Аман, біне, біне, дұрыс, онда сол пайғамбарымыз. Яғни саған бүгін, ол пайғамбарға осылай деген, әйел адамға түрін көрсетпейді пайғамбар. Еркек адамға не қылады? Әйел түрін көрдім, мен пайғамбарым түрін көрдім деген, оның бәрі ана перілік, көп қана, мен пайғамбарды көрдім деген әйелдер бар да, көрдім ол деп. Оған суретін көрсетуі мүмкін, бірақ тірідей тікелей әйел адаммен пайғамбар кезде іспейді. Ол шайтан солай алдауы мүмкін. Оның есін осындай, өзінің ана аянның да енді өз жүйелері бар. Осыны біз көбірек халыққа үйретуіміз керек. Қазір осындай алданып жатқандар көп. Мен түс деген бар, аян деген ол жорылмайтын түс. Сондықтан қазіргі бұның дайындық міне қазір. Сендердің осы маңдай көздеріңнің көріп жатқандарының өзінде де кейде арасында қателік болады міндетті түрде. Оның бәрі осылай екенде, бірақ соны өздерің електен өткізіңдер. Анау қандай? Жалаңбас нелер көрсең онда алдамшы. Барлық нәрсе, барлық Аллаға деген ол киіммен болады. Алла Тағала жарықты жаратқан, сол жарыққа киім берген, киім беріп сосын не нәрсенің де қазір киімі бар. Киімсіз мына Алла деген бәрін бауыраушы дейді. Алламен байланысты нәрселердің бәрі ол сыртындағы киіммен байланысты. Киімсіз нәрсенің бәрі Алладан басқа болады мінекей, естеріңізде болсын. Енді әйел адам шалбар киіп неғылатын болса, ол Алладан басқа. Әйел адамда жаулық неғылатын болса, ол Алладан басқа бейне сипат.
Ал енді Алланың өзінің сипаты болсы мына, осы бізді өзін халифалықты өзі деп жаратқан ғой. Ол мінекей сендердің тиімдер. Міне, Алланың өзіндік сипатын, ол не? Ол періштелік. Алланың періштенің сипаты ол Алла Тағала. Яғни жеті қанатты періште. Ертең неге сендер мына айналып қойғанда сол қанатсыңдар. Маған да осындай көрсеткені, мен айды да көрдім, талай айдың бүкіл нелерін көрсетті, оның бәрі хикмет қой. Кейін уақытымен айтыла берер, ай деген жерді айналмайды, ай деген бүйтіп бұнаменен жүреді екен, саусақтың сияқты дейді. Былай тербеп жүреді екен, жерге жақындайтын кезі бар, қашықтайтын кезі бар, өзінің сондай жолы бар екен. Сосын ай деген ол күнменен жарық болмайды, күн күтіспейді екен айға. Айға жұлдыз түседі екен, 11 жұлдыз түседі. Айдың бетінде 11 шұңқыр бар екен, айдың бетінде айдың арғы беті түрме екен. Мына біз ертең жандарымыз неғанда айдың арғы бетіндегі түрмеге қамайды. Ана соның түрмеде жатады арғы беті қараңғылық болады. Қараңғы сол айдың. Сосын кейін бір жарыққа шығады. Ай деген кеме. Яғни ай деген суда жүреді. Осындай бір несі бар. Соның айдың үстінде бесінші көк бар екен. Сол бесінші көкке шығарып мен соны тұрып мен әңгімелестім қасымдағы сұхбат. Енді періштелер ғой енді. Соны сұрап тұрмын. Сонан енді арғы жағында тағы неше көк бар деймін. Екі көк бар деп қарасам тұңғиық. Қанша уақытта барып келеді деп тұрамын. Бір күнде барып келесің деп. Сосын оған дейін естіп, оған дейін анау мешітте намаз оқу керек деді. Яғни сенің әлі намазың түгел емес дедің ғой. Қарасам мешіт тұр. Кәдімгі керемет салып қойған. Осы мына Қызылорда ана не мешіт сияқты, Астанадағы анау не нормал сондай мешіт тұр да. Сөйтіп жіберіп, сосын оны сен қайтемін деді да. Сосын мен түсіп келе жатырмын, түсуге дайындалдым. Артынан жаңағы кісінің дауысы кіріпті, әттең бір әйел деп. Соған шошып ояндым, бір әйел не болды деп. Сөйтсем мына кейіннен барып қазір енді осының бәрі зерттеген мына біздің тұқымдағы бірде біткен әйелдік аналық қуат қой. Баста біз төрт аналық қуаттан тарағанбыз ғой кезінде. Мына Шыңғысхан бабамыз тоқалдан таратын ол не ол аналық қуат төрт аналық бірлігінен тарап келді да оны келді кеңес үкіметінен келе берді да әйелдік жандық қуаттар азайып келді да қазір біздің әйелдеріміз өзіне ширек қана болып қалды да төртеу түгі бүтіндік те жоқ әйелдерде. Осындай әттең бір әйелдің мысалы оны мен қазір балдарымнан қарап отырмын. Мына ұлдарда жандық қуат жетіспейді. Ол жандық қуат жетпегеннен кейін ана баратын нидің өзі немерелерге әсер етеді. Осындай болды деген ғой деп. Сонымен не біздің оны жаймен әйелге түсіндіріп не қылып сонымен қалай да әйелмен көрсетеді әйтеуір тоқал болу керек жалғану керек сынды. Ана жандық қуат керек оны кеппен байланысты деп сөйтіп бәрін сөйтіп шешіп қойғанбыз ғой болды деп. Сөйтіп оның бәрі айналып келгенде келінде сынақ болғанның бәрі теріс қарекет қой бүгін. Мақұл деп ана қызға үйлен дейді ана не көп жесір көп не көп не күйеуге тимеңі мен әйеліммен маған көрсетіп қоямын ана басқа деп. Мен айтамын ол болмайды деп. Рұқсат бермейді. Маған қоспаған әйел қалған жоқ та мынаған да ақыр шаршап қойған бәрі айналып келгенде осының бәріне құдай өзі орнатады да әйелменен. Өйткені әйелмен жетіліп жатқаннан кейін оның бәріне мына қазіргі менің ұрпақтарым немерелерім дұрыс болу үшін оған басқа тектен аналық қуат керек. Ана жалған құда деген мың жылдық. Сол кезде қазір енді менің ұрпақтарыма енді немерелеріме Алла тағала қуат басқа жақтан қосты. Ол бұны құда бір бірімен алмасып қуат алмасып жатыр. Енді мен балдарыма текті мен номадтық нәсілге жалғандым. Енді мен балдарым да номадтыққа жалғады. Бірақ оны әйел түсіне ме? Мен атамның айтқанымен жүрмедім дейді да. Сен атаң дұрыс айтпай тұр деймін ғой мен. Дұрыс айтпай тұрады. Атаң жаңылысып тұр. Сен ата емессің тыңдап тұр. Сен басқа нәрсе. Өйткені сен ана тамақ ішіп қойдың. Сен ананы тиіп қойдың. Шартты бұзып қойдым деп осындайдан кейін міне болды осы атау жоқ бұл сынақ мінекей ауылдың кезінде де болған оның қалы нелерінде де болған бұл сынақ аман болайын бұл сынақ қазір бізге келді мен неге айтып отырмын бұның енді тек қана дәл менікіндей болмайды бірақ бәрінде де бір осындай сынақ қайталанады ана жалғанады мынау қазіргі арасында жесір де көп күйеулері ақыретке кетіп қалғандар да көп араларында сол сияқты қазір енді мынау күйеуі барлар да жүрған бұлардың бәрі ертең жетілгенде бір бірімізге қосады бір бірімізге осындай құда жекжат қылып тіптен соны төсекке бірге жетпесең некелендіреді мінекей мына осындай өйткені ана жақтан құда қосылу керек бұл біздің жандарымыз түгел бір айналып кеткенде біз баяғы сол ана төрт аналық алты аталық қуат сондай бірлікте болу керек соның енді соның үлгісін сендер көрсетуің керек кімде әйелде қызғаныш болса сол әйелде бұрынғы өмірінде зинамен байланысты не болған белгілі болған мына қызғаныш дегенім соның байы біздің аналардың ешқашан қызғану не деген аз болған ондай менің өзім мысалы әкеміз үш әйел алған мен сол әкеміздің мінекей үшінші әйелінен туып отырмын міне менің өзім деп отырмын демек
бізде аналық қуат көп. Қазір әкемнің бұрынғы алған дайын қыздармен кәдімгі бірге туғандай қатынасамыз да, біздің тұқымда Алатау осы сақтаған, а біздің аналық қуат сынақ қылғанда, бірге тұрмағанмен де ананың әжесі ажырасып кеткен, келесін сайлаған, сөйтіп сөйтіп, үшінші жерде біз туғанда осы біздің өмірге келуіміздің өзінде сынақ болып, осындай бір жағдай бар. Бұның өзі мына ненің бір кәдімгі дүние мақсаты емес, ақыреттен ертең біз өмірге қайтадан келеміз. Біздің қазір осы тұрған мына планета жерімізден басқа тағы 6 жер бар. Ол НЛО не деп атқанын бәрі мен өз басым кездестім. Сөйлестім, туысқаным екендігін көрдім, үш бүгін ракетасында көрдім. Бірақ оңдар ертегі, бұны сендер ғана түсінесің деді. Қазір бұны қалқаны тарихы атшы ма, қалқаны ғалымдар да түсінбейді. Не айтып жүр дейді мұны ертегі. Сол ертегі ертең рас айналады. Сондықтан ертең біз осы әлемді аралайтын уақыт келеді. Біз әлемге қазақтың дәстүрін үйретін. Ертең әлем қазақ болғысы деп жүгіретін болады. Мінекей қазір мына сендердің мына киімдерің бар. Ертең ана орыстар мынан бір көріп алса, сендерден де артық жақсы киінеді орыстар деген. Өйткені мен Сүйінбай атаның басында өзіміз, біз енді ылғи осындай киіммен жүрдік қой қасымыздан. Зираттаған да бәрі бөлек ерекшеленіп тұрады. Сосын бізді ана ата жолында қомалар дейтін бұлардың бәрі. Өйткені басында мен жүремін, маған жын сыбатпайды ана. Қой ол жындың деп, ол ағылға қарсы шыққан ол, тыңдамайды деп. Сөйтіп жүрді, сонда ана бір үш орыс дейді, ана қасымда бір білсе жігіт ана дейді. Ол аңдып жүрді оны жұрттың сөзінде. Солай да, ана үш орыс қыз дейді, бір-бірін әңгімелесіп тұр дейді. Оказ, ол наш, неправильно деп біздің жүрген. Осылар сияқты киіну керек екен деп айтып тұр дейді да. Мына мына орыстар оны тез өйткені оларда рух ана бұрынғы нетіп тұр тез оянады. Қазір біз анау айтқан ана жазушы өзінің ана ұлық пен бірдеме айгүл қоқайды не деп айтқандарын олардың ана жүректеріне қарсылық салып қойған біз оларды ешқашанда оята алмаймыз. Алатау өздерін сөйтіп қақпан ана сынақ беріп қойғанда сол өздерінен қақпан салып қойған. Оған сен атыңдай көп десең ойда жоқ мен қазақ болып жүрмін дейді да. Ол түсінбейді дәрі. Ана Исраил Сапарбай ол түсінбейді сол. Олар кірмейді. Оның балдарына сол ауысады. Бұларды кім түзейді? Сол оқтың егесі орыстар түзейді да. Орыстар қазақ болған кезде ана сосын оған сол орыстарға қарап қазақ түзеді. Сондықтан біздің қазіргі міне ана қанша сотталды, ана Омскке барды, бүлдіріп атқан қол деген қолтыққа дейін ашық, мен аққұмын деп орыстарды ана алдап ата жолындай деп. Біз ата жолды сендер көрсетесіңдер. Сондықтан мына орыстың араларын бүлгендерін орыс аудармасы керек, орыс халқына қазір біз үйретуіміз керек осы жердегі мына орыстардың өзі бірінші ата жолына кіріп қазақ болып біз көрсетеді. Біз осы арқылы ертеңдеге мына Қытайда қазақтар көшірмеу керек. Керісінше қайта біз анау Түркияда парс қанша соның бәрі тізім алып сол жерге осы ата жолын күштеп тұрып кіргізіп бұрын ата жолын олар оңай ұстанады ғой енді сөйтіп мына арабпен жалғап біздің сол жерде топырағын апарып жерлеп сол жерді зияттайтын қылып соның бәрін қайта қазақ болуымыз керек жаулауымыз керек әлемді біз осы арқылы ата дәстүрімізді біз әлемді білеміз біздің балдарымыз ертең осында мына әлемге ақыл айтып әлемге патша болатын болады осылай ғана алла тағала биліктік не болады. Сондықтан бұның бәрі бұл жалпы бір күндік нәрсе емес. Осы өздерінің тұқымдарынан өсіру керек. Оның бәрі оңай емес. Ана кіріп алды, кешіне арам жеді, балдарымыздың бәрін кіріп алды. Мына аяқ деген қара, мына көзі ақ болып қара болып не болды. Сондықтан мына әлімдерде бар қара табан болды деп, бір 5 жасы ма, сүйген кезде соны тойлайды. Қара табан болды. Мына аяқ қара, бүкіл күнәнің бәрі аяққа жиналады. Аяққа салынып түседі. Аяққа қатты не болсаң, жұрттың бәрі қартайған жүре алмай қалған сол ақталмаған күнәсін жағалмаған бет аяғын баса алмай қалды да кезінде біздің әжелеріміз ондай болған жоқ есекке мініп жүрген күн 90-дан асып аяған деген кісі өмірден өтті өзі кәдімгі есекке мініп алады жайдақ бара береді құдай тойға анау деген менің әкем кеше 80-ге дейін жаяу жүріп өтті сөйтсем сонда ана аяқта күнә аз болғаннан кейін адам ондай жүрісінде жеңіл болады қазір менде кейде жүгіргім келеді бірақ өзімді өзім ұстап болмайды болды үлкен құранда лұқмансын жүрістеріңде баяу болыңдар дыбыстарыңда есекке дана ақырып сөйлемеңдер деген да дыбыстарыңда баяу болыңдар ана соны көтеріп кетеміз айтып кетеміз мұның бәрі бізде бар бұның бәрі ал біз қазір айтып жатқан нәрселердің бәрі сол кезінде мына осы ата жолында басын бәрі аруақтар шегелеп тұрып айтып кетті оған тек құймақ құлақтарынан ұғып қалды ал көзінен ағып кетті қалай кірді солай шығып кетті де бізге ештеме үйреткен жоқ біз өзімізден өзіміз неғып тек бірақ айналып келген осы қазір сендерге әкеліп жатқан нәрсеміз қай жақтан алды осында осыны құлай үйретіп әруақтар бізге көрсетпегенде қалай не қылдық міне осы қазір жатқанның бәрі әлі сендердің білмейтіндерің көп осыны кім үйретіп жатыр сендердің алдарыңа әлі 3-4-5 жылға дейінгі жобаны біз көрсетіп жатыр сол кім үйретіп жатыр
Құдай үйретіп атқан жоқ болсын. Құдай бізге үйретіп атыр, Құдай көрсет, бұрын да солай көрсетті ғой. Оны ауылға да көрсет, қасындағыларын бұрын білдірді. Қаншыма еркектер жинақ қойды, берді, оны бәрі түртті, өтті, ана бір әңгіме айтқан болса, ана жерге баратты ауылға ол басқа болып естілетінді ол, басқа болып апаратынды ол. Өш жерде мына мезім көзім қыздан қазір қаны сүйкшенсің, ана тоқ бөргенді жамалап болады, бәріне ол қызылордым, шықпай отырып алдым. Ана не істейсіңдер, өйткені өш жерің бәрін мен таниды, не істейсіңдер деді. Осы ана Гүлханстан не келмеді қазір? Сендер бастады ғой. Ана Нұрсұлу айтты, сен ана тоқ бөргенді не қылды, сенің жолың байлап жүр, сенің күн не қылатын уақытың болды деп ана дүниеге байлады. Ана айтты, Алматыға барды дегенше мен уайымдаймын, аналар барды бірдемені айтып жібереді Алматыдағы, сосын мен жүріп ақырында келді да жүрек асудың өзін осы жүрек атында кез келген мен айналып өтті, осы көзін танымаймын, ауылдан ашылды дейді. Бірақ осы жерде үш әйелді бірінші мені жетектеп алып келген да, мына Гүлханыс, сосын кім болды? Света, сосын Әлия деген болды, ана Аққошқардан. Ал оған келу үшін, мына мен ата жолына кіргенше Арыстан бабаның басына, иә, Арыстан бабаның басына бата тыңдап тұр, алдында жұрттың бәрін қырып барған ғой шетінен. Анауың дұрыс емес, мынауың дұрыс емес, бәрі айтты, мына кісі неге алып келгенсің, бұл бәрі құртатын болды ғой, тілі жаман деп. Шынында солай болып келдім, жын дедім да, әруақ десе айттым, не өзіміз атам барғасы көп болса бір сабар деймін да, бәрі қайтпайтын тұғын. Сөйтіп ана жерге келді, өзі бата деген керемет болды ғой, 80 адамды бәрі жинап қойып отыр, пәленше тұр дейді, анау тұрады, мен атын қайдан біледі деймін, мен аңдырдым, қағазы жоқ, қағазына қарап қағаз жазып алдым, түгенше тұр дейді, менімен автобуспен келген, мен онымен сөйлесіп ерттеп келемін ғой, қаншадан қызмет істедім, ішіне тығып келді да бәрін, түртемін, әңгіме айтқызамын, ай мынаны мынаны айтқаны бар, ананың ішіндегісін тауып тұрып әруақтар ана сөйлетті, біреу жылады, біреу күлді, мен айттым құдірет қой мынау, қалай тауып тұрамын деп. Ана қыздар ауыспады, бес алты адамға береді де екіншісі келеді, үшіншісі келеді, ауыспады да білмейді. Бірақ 80 адамға мен сөйлеп шалқамнан сосын үндемей қалдым, сіз неге үндемейсіз, тұра тұрыңызшы мен бата тыңдайын дедім. Маған қызық, сөздер деген керемет сөздер келіп жатыр, міне осыдан басталды. Сол кезде мен уәде бердім, мұны құлады апару керек деп. Сонан басталды, сынақ та сонан басталды. Сонан барып жүрген жерде қай жерде жесір бар десе, тоқ берген сонда жүреді, сол ортада жесірді айналдырамын, ақшаңды берейін, неңді берейін, сен Қызылордаға барсын деп. Борыс етпейді, сонан әйтеуір жамбылдың біреуі кездесіп бір жынды болды, осында қалды ақыры үй алып, Қызылорданың бәрі жынды дейтін тұғын. Сол айтты, мен айтты, мен саған машина керек па, інімде 5 машина бар, біреуін сен соны мініп жүресің Қызылордаға. Соны үйін дайындап келдім, бәрін кәдімгі осы эскортпен алып келдік осы Қызылордаға. Ана ақ болды бек мәпелеп, бір қызы бар екен тарадым, соны әкеліп үйінің үйіне орнастық, ордан ашып сөйтіп барып мына әйелін алып келді, әнем кім келді, Гүлханыс келді. Содан кейін мына Света келді, кейіннен алды да сосын ойлы Гүлханыс өзің менімен жақсы бір әңгімелесіп кетті, сосынан Гүлханыс сені қорқытатын бас орда басын деп мен дедім. Содан басталды ғой, енді осыдан басталды, ата жол солай келді. Сөйтіп жүріп айтты, енді ақырында бір күні басталды, анау не қылды, сендер емшілік не алыңдар деп Гүлханыс бір табақтай қағазын келіпті, сөп сөп қуып жібердім, не маған мынаны қайдан алдым. Сонан оны бәйіміз, сен мала келіп жылатасың, кейін қарамайсың деп. Е, дұрыс емес, сонан басталды да, саған Құдай рұқсат беріп тұрған, сен неге адамдарына рұқсатсыз деп жүрмін, мен емшілікті қағазамын, сен емші емессің деп. Ешкім емші, Құдай емдейді да, бұл жерде отырған ешқайсың емші емессің, мен де емші. Құдай егер білмейтін болса, әшейін пендеміз де біз. Біз тек артында аратқа тұрған мына елшіліктің ісін атқарушымыз, елші де емеспіз, біз Алланың түсірген елшілігінің ісін атқарушымыз. Сонда айтып үйреніңдер, ешкім емші емес, Құдай ем салмаса, Құдай дем салмаса, әруақтарын өзі келіп оны қолдамаса, сосын айтатыны бірінші, әуел әруақтың садақаңды бер, құран қатын шығар, сен әруақ ырза бол, сонан кейін ғана ем жүреді деп. Міне осыны естен шығармаңдар. Анау садақасын бермейтін, ана сараңдар, мен 5 мың маңды ғана, мен неге мен келуім болмайтыны, олар Алла тағала соған не түсіріп қойған, дозақты қылып жаратып қойған. Олар айтпайды ондай неғылатын адам, жинайды болса. Болмаса егер де түк ақшаң жоқ басатын болса, айналайын, үйіңде отыр, қалың киім киін, намазыңды оқып, Құдайдан сұра, осы ордаға кіріп кел. Міне болды, ордаға сен оған сен ақша сұрап жатқан жоқсың ғой, ордаға келсін, шыраққа қатысын, бірақ ана тақуа алсын, соңы зиратқа бармасын, апармаңдар, кешегіде ана қолы ашық ана ол деген доғарыңдар. Ең не болатын болса, ең соны ол сынақ қоса жүреді өздеріңе. Ананың ана жамандығын сен қоса аласың,
ана апарған адамын жамандығын саған береді. Саған айтылды ғой, орнамадың ғой, енді кімден көресің? Өмір жасын қысқартасың, жүгіне аласың. Осыны естеріңе сақтаңдар. Міне бұл, ондан осындай біз қағидамен бір әр осы неде бір екі шордан шығарып алсақ, бізге сол жетеді. 3500 ба, 3700 ба мешіт бар. Иә? Сол 3700-ге маған 30 ақкусынға жетіреді да. Болды. Біз сол 30 ақкусынмен ата жолының дінін деген қазақ халқына көтеріп. Жетеді, маңдай жазатын. Қазір мына тарихатшы сенде де шәкірт жоқ дейді. Бізде 4000 шәкірт бар тарихат. Маған 4000 керек жоқ. Маған осы бір 40 еркек шықса, бітті. Бүкіл тарихатын, әлемнің тарихатын біз қаратыламыз, қамыстады. Болады соңында жетеді. Бірақ соған несін? Оның бәрі електен өтеді. Бәрі кім сендер деп тұр. Алатадан сұрадық мінекі құлдарда. Жел болсын бізге аттап ыстық ма. Болып тұр ғой жел. Сендер кеткенше енді, бұрын айтып тұр, астап болады, ыстық болады, бәрі күйіп болады. Сендер кеткенше Алла тағала осында енді қоңыр салқын самалын беріп тұр. Міне. Сондай біз өзіміз ойлаңызшы, лайықпыз ба құдайдың осында құрметтеуіне? Кім өзін ойлайды лайықпын деп? Маған осыны кейде, маған бола бірдемені өзгертіп қойып, ана Ақтөбеге барған кезде қарды да бәрін алып та, ішін бәріне сосын өзім қысылдым мен. Маған бола Алла тағала осындай деп тұрмын. Мен оған лайық емеспін ғой. Әркім солай ойнау керек. Сен ана өзің ана мақтану үшін, өзіңді өзің көтеру үшін әуел сен соған құдайдың бергеніне лайықсың ба, әуел құдайдың бергендерін есіңе түсіріп ал, соған мен лайықпын ба деп ойлау керек та міне. Сонда ғана біз өзі білеміз. Ал болмаса, маған беріп тұр, мен ақпын, мен бүйтіп жіберемін, мен бүйтіп жіберемін, атам бүйтіп тұр деп. Мына қазіргі осы қанша нәрсені берді, осы біздің қасымызда топ, ана қарлығаш шағатай тілінде не болатын алып та, мінекей, бәрі біз керемет банда сияқтымыз. Ой, алтын деген кім ол біздің шәкіртіміз? Оны неге өйтіп керек деген сияқты әңгіме. Мына бір ай неге айттым? Гүлшаһарға сырқат деуісің, Гүлшаһар деген кім? Оны неге бізге сырқат деуісің қою керек деп. Ақырында алып та тоқты. Егер де солай жүрген кезде сендерге үлгі болар деп, әлде қашан сендер сияқты жүздеген ақ құлдайында болады. Мен тоқтатып қойдым. Бірақ сол меңгерген нені әрі қарай сендер жалғастырмасыңдар. Сол менің ана тұрғанына бәйбішем отырған Алматыдағы. Неге сендер бұндай Астан баба бұлағына дейін сол неден көрсетіп қойып болды? Бәрі бір барсам ана басында құлап тұтады балам. Мен керемет несем. Әжетхананың оны құлап тұтады. Ал үй қойын, кеше енді сұн барсам, басына ағашына дейін қиттіп, бұдан су шықпайды дейді. Тұрда мұна жаңа, кім келді анау? Дүйсбек. Дүйсбек қайдың, сен ақылың бар қойын, анау тұрған 2 метр, 2,5 метр көшті, неді су бар деп. Енді мұна қарасаң, 2,5-3 метр дейін қазылған нәрсе. Неге су жоқ дейді? Ақыл адам ойлайды, анау тұрған құдық, өліп қойын ғой, су жоқ үшін деп. Қасына мен ана канализациясын деп қасып қойған, оның ішінен су толып кетті. Енді ойласаңызшы енді ана құдірет тұр ғой басында ағаш неге кесесің деп енді бұл кие ғой сендер деп ұрысып ұрысып та кетті міне осы бұл бұлтқанына алла тағала бір жағын берсе екінші жағын алады мен ағайындарым қазір осы тұр мінекей бәрі сыртына әңгіме өтті әлем жұмас тоқып көрген жаңа қайсысы маған бір ауыз нан ауыз тигізді алады дәретпенен бере алмайды бірақ мен жаманмын сондықтан оны бұны неге айтып отырмын өйткені бұның бәрінің бастарында бар жағдай міне осыны ертең мына ағайынның азар барда безері жоқ айналып келгенде ағайын осылармен күресу керек сондықтан не оларға сендер сырттай қуат бересіңдер сендер көлеңке бересіңдер сөйтіп құтқарасыңдар біреуің байыңды құтқарасың біреуің балаңды құтқарасың біреуің өзіңді құтқарасың міне бұл айналғанда сендердің әрбір істеп жатқандарың әрбір амалдарың әрбір нелерің ешкімге міндет емес міне соны естеріңе сал бәрін неге не істесеңдер де өздерің үшін істеп жатсыңдар мұхаммед пайғамбарымыз бүкіл әлемге рахмет болып түсіп мен бар бітіргенім өзім қауым түзеп қойтылдым мен ең үлкен бітіргенім өз қауымдан ол деген ең үлкен сен пайғамбар болуың мүмкін сен құранды алланың бергенің бәрін халыққа әкелуің мүмкін бірақ сен өз қауымыңды түзе алмай кетуің мүмкін сен өз ата бабаңды жәннатқа кіргізе алмай кетуің мүмкін сен қандай керемет болсаң да міне бәріміз осыны ойлануымыз керек мына бір сұңқарымыз бір сұңқар келді аға дейді мен деді да мына жұрттың бәрі дейді қарасаң зиратқа барады хикмет дейді ананы көріп жатады аян көріп жатады мен түк көрмеймін дейді да
егер дәл сондай болып көретін болсам деп шалқамнан сөйледім деп та мақұл дедім мен құдайдың атынан уәде берейін дедім да шошып кетті не құдайсыз ба жоқ құдай алды тағала түсіріп қойды осының бәрін осыны істесең былай болады деді соныменен қазір ол кино кино көретін болды бір күні мұса пайғамбарға жолып ой ұлық пайғамбарымыз сізбен кездескен деген қандай керемет деп сәлем берсем тұрып басын шайқап айтты дейді да сендердің бізбен кездесулерің оңай ғой деп сендер әуелі ата аналарыңмен кездесіп алыңдар деді бір ақ ауыз сөз міне бізде сол сендер әуелі ата аналарыңмен кездесіп алыңдар бізбен кездесу алла бізді солай жаратты ғой деді міне бұл қазір қазақтың қасіреті сол бәріміз тектіміз бәрі керемет дейді әке шешесін қайда жібергенін білмейді анау отырған ақын ол сол мына отырған назарбаев елбасы назарбайдан бір рет аянады ма екен аянасы ондай істемес еді да жоқ сол себебі мен оны қазір айтады көбі сізде елбасынан қорықпайсыз ба ана немай дедім айтты жүрсің осындай менімен соңыма кініміз 8 жыл соңымда жүрді бәріне ол неше түрлі нәуметтерден өттім сосын барып мен үйден кетіп қалдым бір жағынан қызыма да балдарыма да зиян тимейін деп бұның да бір себеп болды ол себебі маған 7-8 жыл бұрын айтты сен назарбайға құран бақшы деді әруақ мен әбішті қосып құран бақыштадым 8 жылдан бері 2 мезгіл міндетті түрде құранды қосып отырамын ал енді онан кейін маған ештеңе істемейді себебі егер де елбасы бір қарама қарсыны алатын болса бірінші әбіш әкесі келіп төбесінен қойып қойып қалды сол алай ұсап беріп қойған да не істеп отырсың деп ештеңе істемейді сондықтан кім маған қарсы болатын болса дереу соған біреу тағы түсіп сен иванға құран бақшы деді кім біледі орыстардың иванға қойыпсың бұл кім иван кім мүмкін путиннің әкесі ма қалай біледі сол иванға құран бақшымын сергейге құран бақшымын сондықтан оны қазақты таспен атқан таспен алла тағала бізге құран берді ма сен біреу егер маған біреу сұрайды осындай біздің апамыз бар бізге дұға жасайды бізге не қылып оны шала қазақ қойып беріп ол біз соған не қылып жасап қойдым мен айттым да сен дұрыс дедім оны не істесе осы дедім сен соңына өзің ата елең бір ғой құран хатын шығарып жіберші дедім да сосын бәрі орнына келді бірақ ол түсінбейді сондықтай ағайын туғандарым ұрыстың ба бір не көрдің ба сен алда дұрысы ана алда ата жол қор тұр ана 21 мың теңге не алды да қатын құран шығарды өзі тілек болды ананың бәрі өзі аруақтар өзі реттейді міне қауым түзеген сол таспен атқанды аспен ат ағайынмен арызбен ағайындардың бәрі жек көретін еді аман жоқ қазір мені жақсы көреді өйткені неге халық мені жақсы көре бастады ана жерде әңгіме шығады ой ана кісіні көрдік ютубте не болып жатыр деп ой мен кезінде айттым осыдан 10 жыл бұрын ініме айттым ертең мені неден көресіңдер әр жерден естисіңдер ой мынау мына кісі деген кезде ой ол менің ағам ғой менің туысқаным ғой пәлесін қарашы дейтін болсаң да бір інім күлетін иә айтамыз деп не айтасыңдар балдарыңа мақтанатын боласыңдар деп бірақ солар ең болмаса бір не жәрдем берейін деп айтпайды ғой үндемеші айта қойыңдар тұршы дейді қоя тұршы дейді иә қоя тұршы дейді міне осындай жағдаймын дейді кеше жаппастармен жаппас алтын жаппас деген біздің бір ақ атаның баласымыз алтын деген қосымша аты жаппас бәрі сонан тарағанбыз біз жаппас ұрпағымыз айналып келгенде сөйтіп отырып жаппастар баймұрат атаға несін туы ғой сөйтті де баймұрат атаға ас берді бірде бір алтын шақырмапты алтынды мен өзім бардым шақырмай барып әңгіме айтып кеттім жаппас атамыз мына шиелде жатыр басын көтерейік деп осы жерге шырақта келген жоқ алтын көрді баймұрат ата келді ашулы деп неге ашулы келді міне сол біздің мына қазақтығымыздың өзі қазір кішкентай нәрсе болса бөлінуге дайын тұрамыз бәріміз шетімізден көріпкелміз кәрін мықтымыз біз бірден құдайдың ұлы болып шыға келеміз да аяқ астында біреуіміз құдайдың қызы болып шығамыз аққуызар мені құдай менен бәрінен де жақсы көреді деп міне осы бұның бәрі қазір енді қазір міне айқайлап тұрып айтатын міне осы әңгімелерді біз қазір күні бұрын ертерек айтып халыққа таратпайтын болсақ анау отырған осы қазір ақпарат басында отырған анау үлкен шайтанның жамағаттары отырған анау ернан қариннан бастап ол ібілістің ұрпақтары айналып келген деп егер де ондай болмаса ата жол ата дәстүр жанан басына бөрік тура ма оны енді қайсысы болса сол бөріксіз ал жаулықсыз әке шешеден туды ақын жазу бәрі сонан туды айналып келгенде жаулықпенен бөрікпен қас болып отыр соны дәріптейтін ата жолын қалайда жығу керек сосын кешегі анау мәселе деген тақырыптар көтеріп зираттағанның бәрі мынандай бұның бәрін біз не қылуымыз керек енді дейді біз қазір шетелдің мына бүкіл әулие әмбиелердің басын шетелден шақырып алып оның бәрін музейге айналдырамыз керек деп оған енді соған байланысты ертең сары құрт шығады ертең неғып сол келген адамдар өліп қырылатын болады қытайға дейін міне құдайдың сынағы түседі сондықтан біз қалай да бұны құтқаруымыз үшін біз үлгісін көрсетуіміз керек әулие әмбиелердің басын айтып жатыр ластап жатсыңдар деп көрсетіп жатыр
соның бәрін кім істеп жатыр? Ақбосын қандар жасап жатыр. Соны кім істеп жатыр? Мына көрікпе біліштер жасап жатыр соның бәрін. Мешіттің басындан шырақшын дұрыстау керек. Мешіт деген, мешітте қазір енді сендер әйел адамдар міне қандай мешітке бармайсыңдар. Осы ата жолына маңдай көзіне алыңдар. Мешітке жоламай, садақаларын апарып беріңдер, егер де не қылатын болсаңдар, мешітке барып намаз оқымайсыңдар. Өйткені мешітке мен де бармаймын. Қазір жұмаға бармаймын. Осы тыйым салды. Бардым, тыңдамай бардым, ішім кетті. Ішім кетіп қайттан сұраттым, шынымен жеті айға дейін. Алдында әйелімді көрсетті. Имамның алдында үш ағаш қойып жатыр екен. Сендер жамағаттан бөлек не қылыңдар деп. Бұл неге солай көрсетті десем, ана алдында бір күн нұр бабар несінде мешітінде бір шәлдеді имам келді, бір жын келіп соқты болып құлады, сонан есінен таны, мына мешіттің бәрі жын қаптап жатыр деп. Қазір міне көтін ашқан әйел мешітке барады, жанаң аяқ бүгін сасық естің бәрі мешітке барады, көшеден қалай болса мешітке барады. Сосын сол бір күн көрсетті, ібіліс мен қасымда тұрып, бұл маңдайын тигізбей, мен бүйтіп жан жағына қарайды да, арзаңызан күледі, соны көрсетті. Ох дедім, мешітке ібіліс кіріп алды деді. Мен мешіттеріңді мен жаулап алдым деді. Сондықтан тақуалыққа лайық мешіт дейміз, қазір ондай тақуалыққа лайық мешіт жоқ қазақ жерінде. Біздің мешітіміз орда. Әйелдерге мына еркектерің енді мына шамал жындылаулар бала берсін мейлі өзі, оларға сол керек. Ал кім маңдай көзі ашылды, олардың бәріне әзірге мешіттен тыйым салынады. Міне оны дестерім. Осының бәріне тұр. Бір айналып келгенде мінекі ібіліс ана басқапты не отырып мешітімізде болдырды. Міне қазір бізді мешітке барып жұртқа қуат қосуда біз тиіп тастадық. Біздер барсақ қуат береміз жастарға. Көлеңкемізге жалғанар еді. Аусың бәрін мінекі ібілістің ылаңы. Бұның бәрін бірақ ана отырған дін министр де білмейді жалаңбас жүргеннен кейін. Жеті жоқ қой жалаңбас жүрген. Оның отырған ана біздің елбасымыз ана отырған жалаңбастар ешқайсысы болмайды. Енді бұғандарға бұларға енді сынақ түседі. Бұл сынақ қалай? Мына сендердің нелеріңе байланысты. Осында сендердің бес алты ақ маңдай көз ашылып не болсын, батаға жалғандар, мінекей көз ертең сол шындық түсе бастайды, шошындық ауысады, мына қатын құран көбірек халыққа не қылыңдар, осы дегендердің бәрін соның ғана қатын құран деген жинайды да соларға қарай жіберейік. Осы сендер тұрған жүктерді солар өздері арқалай, соны көрсетеді, мына балаңды аламын, жаныңды аламын, болмаса ана қатыныңды аламын, мынаны орындайсың дейді, олар оны орындамайды, өйткені ел билік анықтан Назарбаев үкім шығарып қойып отыр, сосын алады да біреуінің қатын өледі, біреуінің баласы өледі, біреуінің несі өледі, осы болады. Бұл енді бірақ бұл мақтаныш емес, бұл қайыр қасірет міне. Міне осы оны бірақ түсініп жатқан жоқ. Қатты айтқан мен де осыны, әдейі қатты айтқан мен де, бірақ олар қазір ұмытпады. Өйткені неге құдай деген құдай береді, құдай алады, құдай осындай дегенді олар ұмытпаған. Біздің ана тұрған ғалымдарымыз да білмейді оны. Оны оқытқан Мұхтар Шаханов тұрған неге сондай деп оны көрсетті, әртістік көрсетті. Мен қазір бір жерге барайын деймін, мынандай рөл ойнауым керек деп тұр да. Сосын ойлады, мына біздің ана Мұхтар ағамыз да әртіс болып кеткен екен ғой. Әртіс деп көрсетті да. Міне осындай. Оның жүрегі өзінің жүрегі емес қой, басқа жүрек. Сол енді анау әртіс деп көрсетіп отыр. Сол отырған, анау отырған қазір ана ақын жазушы, анау отырған Дулат Исабек бәрі сөйтін әртіс қан айналып келген. Мен Мұхтар Шаханов сондай болғанда, олардың өздерінің жүрегі емес, өйткені олар басқа жүрек. Олар ана талант Алла тағала берді, тағдырымен келді, соған кәдімгі мәз болып жүрді, ақылдың талабын Алла тағала берді ғой, тағдырында тұрған. Соны жазып жатыр, біз қалып құтқарып жатырмыз деп. Басын жабуды арсына. Соны айтуға Дулат Исабек барып, мен елбасы барып айттым, Шымкентте ана уборшаны неге деген сыпырушының өзіне паралады екен деп. Масқара ғой мұны. Соны не, соны Назарбаев түзеу керек па соны? Халықтың өзі түзеу керек қой. Бұл масқара ғой. Осының бәріміз елбасы шешіп беру керек. Ағырсаң анау тұрған Бауыржан Байбек деп өзінің атын өзін дұрыс білмей жүрген, біз соған рухани бір жетекші болуымыз керек. Міне біздің жағдайымыз қазір. Бұның бәрі қазір өзінің мүмкін мына тыңдаушы ертең халыққа тарайды ғой, бұлар талай адам естиді ғой. Бұның бәрі әшейін күлшігі болып отқанмен кешегі қорсаңдар осыдан біздің он жылғы аруақтардың айтқызғаны бүгін расқа шығып отыр да. Он жыл бұрынғы. Енді бүгінгі жағдай ертең он жылдан кейін қайыр қасірет расқа айналады. Он жылдан кейін ба, бес жылдан кейін ба, ол құдайымыз үш жылдан кейін ба, бәрі соған келтіреді. Қазіргіміз қазір араларында білмейміз қайсының еш адам шығатынын, қайсының қандай бірін ол құдайдың өзі. Әрқайсың жеке жеке құдайды танисыңдар, тану жолын. Оның соны өлеңмен де жаңа құдайды қалай тану керек екен. Қазір мына өлеңмен жаздырып жатыр, ойып келіп жатыр. Мінекей мына Шәкәрім Абай өлеңдерінің жалғасы енді жалғандық міне бүгінгі. Мен соны ұзақ уақыт күтіп
сол Астанаға барғанда да, осы әр қайсына ізден түртіп жүрген кезде, осы сол сарықадан жалған көреген қажын. Онда да сол көрің өзінің ұрпақтары, мына арғындар арқылы жалға батыр. Бұның да бір қикметі алланың. Ола береді. Сондықтан әр қайсында аталарын тұрған сондай бір ізет түрі, жебеттір, соны сендер жалғаушысындар. Соны алтына ұрпақтарын өткізушісіндер. Енді қалған енді сұрақтарың, нелерің болса әлде де болды. Дайындай беріңдер, мен өзімде айтып, сендер керек деген нәрселерді ғана айтып отырмын, айтпесе мен білетін, айтпесе әлі мен білмейтін, онан да көп, өйткені адам білген сайын білмейтін көбейе бер, сендердің іштеріңде тұрған мен білмеймін, сендердің талай сауалдар тұр, өйткенде әйтеуір қалкен келіп біраз сөйлетіп кетті, әйтеуір ол да жақсы болды, астанада біраз нәрсені айтты, көп нәрсе жазылды, ол да бір жақсы. Сондықтан сұрақ сендерден, жауап бізден. Халыққа біз кім екеніміз айтайық, танытайық, ана отырған, тұрған, ана неше түрлі мына оператор, неше түрлі халықты осы білгіш, рухани жаңғыртқыштардың бәріне қазір сынақ түсті, олар рухани жаңғырудың не екенін айтатын болса, әуелі өздерінен бастасын, ата жолды жамандағысы келетін болса, бізге келсін. Мінекей, мына бізге келсін. Ата жолының жаманында жақсы да осы жерде тұрды. Біз талапта бәрі, ішінде жақсымыз да бар, жаман, бізге келсін. Ата жолы емес нәрсені ата жолы қып шайтан болмасын. Ана отырған көтін ашып жүрген қалай болса жүрген ол ата жолы емес. Ата бабаларымызды егерде олар білмейтін болса, ұмытып қалса, ата бабаларымыз жалаң бас жүрмеген, біздің аналарымыз жауызсыз кимешексіз жүрмеген, біздің ата аналарымыз қандай болды деп соны сізден әуелі ана бұрын тарихты оқысын, сосын барып қарасын, ата жолы деген қандай дейтін болса, ата жол секта дейтін болса, онда Яссауи бабаның бәрі секта боламыз. Ата жол деген сол, біздің аталарымыздың тарихы. Оны, соны секта дегендердің өзі Құдайдың бағын етін артығын таспаққа айналады. Ол да ата бабамыздан әруақтарын ескерту бермады. Соны, сондықтан олардың бәрін біз жаңағы дозақтық қолу, олардың бәрін жаңағы осын қайықты сәтке ұшырату біздің мақсатымыз емес. Кезінше біз ертерек осыны айтайық. Ертерек халықтарға осында жеткізейік, ана тығып қалмаңдар, айтыңдар, жазыңдар, Facebook бар, нелер бар, пікірлерге шығыңдар, соны тәйт деп айтыңдар. Ана біздің айтқан тәйтіміз ауыр болып кетеді, оқ. Ал сендердің айтқандарың ол, біреу болса біреуіне әйтеуір иман болады, тоқтай, қой деп айтыңдар. Біз өзіміз өткеніміз оны, қайтесіңдер деп, соны қазір көп, әйелдер халықта өткен не болып кетті. Қаншықтан кетті ана бір осы білімділер. Кез келген еркек арқылдап істейік, әне жерден қабат, әне жерден неғат, бәрі шетінен ақылды ел басқаруды дермек, бәрі осын бәрі айнытқан Құдайдың оның мағынетін осылай шақырлады бастарына. Бірінші тілге бай болыңдар. Сосын өздерінің араларында да, өткенде мен ана сендерге біреулерге жазып, ана ержан жазып, ерлан жазып, соған дүрсе қой болған кезде, мен қой деген үшін дұрыс сынаңдар бір бірін. Бірақ оның ана сырттан қарап тұрғанда әбестіктері көп, оны абай болыңдар.